Өткен тәулікте 158 адам коронавирус жұқтырды. Індет жұқтырғандар Елорда мен Алматыда көп тіркелді. Нұр-Сұлтанда 35, Алматыда 88 адам вирус жұқтырған. Елімізде жалпы COVID инфекциясын жұқтырғандар саны 1 миллион 307 мыңнан асты. Қазақстанда індетке қарсы вакцинаның бірінші компонентін 9 миллион 526 мың 717 адам, екінші компонентін 9 миллион 311 мың 459 адам салдырды.